Тұлпар мініп ту алған ұлттық жобасын қолдау мақсатында Қобыланды батыр жырынан үзінді оқудың отбасылық эстафетасын мемлекет және қоғам қайраткері, көрнекті ғалым Ерлан Арынның отбасынан қабылдап алып, Евразия ұлттық университетінің журналистика және саясаттану факультетінің деканы, ғалым, алаштанушы Қайрат Сақтың отбасына және Қазақстан Республикасы Президенті жанындағы Мемлекеттік басқару академиясының басқару институтының директоры, жас ғалым Ерлан Әбілдің отбасыларына жолдаймыз. Атаңды сұрасам, кім деймін, анаңды сұрасам, кім деймін, батыр қазан мен деймін, шын сөзіңмен кел деймін. Қалжың сөзге көнбеймін, ашуыма жолықпай, үстіңдегі ақ сауыт, астындағы бурыл ат, қол тигізбей бер деймін. Бұл жіберіп шығып ем базарда алтын қасыққа. Ат беруге арланам сендей дінсіз жасыққа. Ат алуың қашама, дем алғанша асықпа. Келмей жатып ат бер деп, Қызылбас неден есірді? Қызылбас қызы сұлу деп, сүйерміз деп келіп ек, бұл сапарда жесірді. Шыдамасаң, бері кел, көрсетейін кесірді.